Байыл Батыс Қазақстан облысында егін шығымы нашарлады. Аймақта жаз бойы аптап ыстық болып, диқандарды әбігерге салды. Сала мамандардың айтуынша, қамбағы жиналған астық көлемі жылдағымен салыстырғанда әлдеқайда аз. Енді жергілікті нарықты онымен қамтуға шама жете ме? Баға шарықтап кетпей ме? Аймақтағы тілшіміз жалғастырады. Фермер Валентина Каркуланың меншігінде 10 мың гектардан астам алқап бар. Ұзақ жылдан бері өсімдік шаруашылығымен айналысып келе жатқан шаруа биыл тығырыққа тірелді. Қолайсыз ауа райы егін шығымын төмендетіп жіберген. Әр гектардан орташа есеппен небәрі 5 центнер ғана өнім жиналыпты. Бұл жыл диқандар үшін қиын болды. Келесі жылы да жағдай осындай болса, жұмысты тоқтататын шығармын. Күздік дақылды 360 гектар алқапқа ғана егіп қойдым. Өйткені өнім азайып, шығын мөлшері ұлғайып барады. Биыл облыста 235 мың гектар алқапқа дәнді дақыл себілген еді. Гектарынан 7,2 центнер ғана өнім алынды. Былтырғымен салыстырғанда 2 еседей азайғаны байқалады. Қамбаға түскен бидай көлемі бар жоғы 170 мың тонна. Жауапты маманның айтуынша, қуаңшылыққа қарамастан ішкі нарықты қамтуға он жеткілікті көрінеді, ал экспортқа шығару қиынға соққалы тұр. Былтыр 270 мың тонна. Биылғы жылы ондай емес. Биылғы жыл орташа деп есептейміз. Толық қамтай аламыз, тұқым шаруашылығының бәрін қамтай аламыз. Оның ретінде біздің өңірден көбінесе оңтүстік өңірлерге кетеді. Екінші бағыт ол дейтін Өзбекстан елі, Афганистан елі, Египетке шығады, Иранға шығады. Енді былтырғыда емес, енді бір бөлігі шығатын болар, нақты айта алмаймын. Ал бағаны өзгеріссіз ұстап қалу мүмкін емес сыңайлы. Өйткені нан өнімдері комбинаттары көрші облыстарға онды қымбатқа сата бастады. Қаладағы науай ханалар нан бағасын көтерді 5 теңге 10 теңге аралығында, себебі енді келетін ұн бағасының қымбат келуіне байланысты. Осыған дейін жаңағы Орал қаласына жылайып ұн комбинатынан алып отқан 1 килограмм ұн 155 теңге болса, қазір 165 теңге көтерілді. Диқандардың көңілі күпті. Астық тұқымдас дәнді дақылдарды тамшылатып суару тиімсіз. Алдағы жылы да жауын шашын болмаса, төккен тер тағы да зая кетуі мүмкін. Еркебай Смадияров, Бұлар Жарылғасов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.